2025 жылға дейін шаһардағы 41 шағын ауданға сапалы электр қуаты тартылады. Шымкенттің шалғайында орналасқан шағын аудандардың болашағы бас назарда. Шаһар басшысы Мұрат Айтенов қала шеңберіне кейін қосылған елді мекендердегі инженерлік инфрақұрылым мәселелері бойынша мәжіліс өткізді. Шымкент қаласы бойынша 53 шағын аудан шалғайда орналасқан. Бүгінде бұл аймақтарда инфрақұрылым тарту жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Мәселен, Тұран, Батыс, Ынтымақ 2, Жаңа Тұрлан, Асар 2 шағын аудандарын сапалы ауыз сумен қамту бойынша бюджеттен 5 миллиардқа жуық қаржы бөлінген. Жыл соңына дейін Игілік, Қызылжар, Тәуелсіздікке 20 жыл, Көкбұлақ, Абдулабад, Өтеміс, Базарқақпа шағын аудандарында құрылыс жұмыстары аяқталып, тұрғындар ауыз суға қол жеткізеді. Сонымен қатар 41 шағын аудан сапалы электр желісімен қамтылады. Биыл 12 нысанға қаржы бөлініп, құрылыс жұмыстары жүруде. Жыл соңына дейін 7 нысанның құрылысы аяқталып, 14 мыңға жуық адам сапалы электр қуатымен қамтылмақ. Кәріз жүйесімен тарту бойынша 4 нысанда құрылыс жұмыстары жүруде. Жыл қорытындысымен 1 магистралдық кәріз коллекторының құрылысы аяқталып, 12 мың халқы бар 5 шағын аудан кәріз жүйесіне қосылады. Ал 2025 жылға дейін қаладағы 40 шағын аудан табиғи газ жүйелерімен қамтамасыз етілетін болады. Келер жылы 2771 тұрғын үйге табиғи газ жүйесі тартылып бітеді. АГРС 3 нысанының құрылысы аяқталса, өндірістік және әлеуметтік нысандарды үздіксіз, сапалы табиғи газбен қамтамасыз етуге жағдай жасалынады. Шымкент қаласының әкімі Мұрат Айтенов жоспарланған жұмыс жіті назарда болатынын жеткізді. Тиісті сала басшыларына нақты тапсырмалар жүктеді. Өркен Мырзабек, Кенжехан Дүйсенбі, Әли Мәлік, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.